Шымкентте жаяу жүргіншіні көлік қағып кетті. Келеңсіз жағдай Әл-Фараби полиция бөлімінің алдында болған. Осындағы жаяу жүргіншілер өткеліне жақын жерде Nissan Qashqai көлігінің жүргізушісі 17-18 жасар бозбаланы қағып кеткен. Дегенмен рөлдегі әйел мен оның қасындағы ер кісі ешкімді қаққан жоқпыз деп отыр. Жәбірленуші оқиға орнында жоқ. Жарақат алған оны басқа бір жедел жәрдем бригадасы ауруханаға алып кеткен. Ал көліктің тұмсығы қатты бүлінбегеніне қарағанда, жаяу жүргіншінің алған жарақаты аса ауыр емес болуы мүмкін. Қалай болғанда да қазір полиция қызметкерлері осы оқиғаны тексеріп жатыр. Тағы бір жол көлік апаты кеш сағат 20:30 шамасында болған. Парша кафесіне жақын жерде Kia және ВАЗ жеңіл көліктері мен Mercedes шағын автобус соғысып қалды. Жүргізушілердің айтуынша, бұл келеңсіз жағдай орын алғанда бағдаршам жұмыс істемей тұрған екен. Сол тар жақтан шықты да. Мен соқтым, мен ол Mercedes кетті, мен соқтым. Мен тұрғанмын, айтып тұрғандығым, мен өткізейін деп та машинаны. Өтіп кетсін деп, потому что мен главный емеспін ғой. Өткізіп тұрғанмын. Сонымен болдыңсы болды. Светофор не жақын тұр? Светофор қалғаны қанша минуттан кейін жанды? 2-3 минуттан кейін жанды. Жоқ, светофор 5-10 минуттан кейін. 5-10 минуттан кейін жанды. Қосылды, кейін қосылды. Қайда біз түсіп, беймарал мына жерде сөйлесіп, көріп, сау ма деп сұрап, бас аман болса табылады дегеннен кейін жанды ғой светофор. Бүгін 4-ші удар не болып тұрды ғой. Көлік қақтығысынан соң 5-10 минут өткеннен кейін бағдаршам қайта жанды дейді жүргізушілер. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Ал көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Дегенмен жүргізушілер бұл жағдайға түсіністікпен қарап, өзара келісімге келді. Бас аман болса, дүние табылар дейді бұл жігіттер. Шымкенттегі ынтымақ бөлімшесінен өрт шықты. Жаңа құрылыстағы нөмір 9-шы учаскеде тұрған шағын үй өртенген. Бұл нысанның төбесінің жаппасы мен екі терезесі, айналасындағы қураған шөп жанған. Тілсіз жауды 15 өрт сөндіруші екі арнайы техниканың көмегімен сөндірді. Зардап шеккендер жоқ.